Қазақстанда соңғы тәулікте коронавирус пен пневмониядан 30 адам қайтыс болды. Соның бірі 41 жастағы шымкенттік тұрғын. Төрт баласы бар азаматтың отбасында барлығы екпе ектірген. Тек қайтыс болған науқас қана вакцинаға қарсы болған көрінеді. Қаланың бас дәрігерінің айтуынша, вакцина салдырмаған ер кісінің ағзасы тәжі вирусымен күресе алмаған. Біріншіден вакцина алмаған. Бүкіл туған туысқандар алған, әкесі, шешесі алған вакцина, әйелі алған вакцина, 18 жасар баласы вакцина алған, өз алмаған, не үшін алмағанды деген сұрасақ, мен вакцинаға сенбеймін, осында дедім, енді сондай ақ, бүгін қайтыс болды. Айта кетейік, Шымкентте коронавирус індетін жұқтыру дерегі әлі де бәсеңдемей тұр. Ковидке шалдыққандардың 33,8% вирусты той томалақта жұқтырған. Шаһардың бас дәрігері осылай мәлімдеді. Сондықтан ақ халаттылар үйде болуға кеңес береді. Сондай-ақ денсаулық сақтау басқармасының басшысы тәжі вирустан құтылудың бір ғана жолы екпе ектіру екенін алға тартып отыр. Халықтың 70% вакцинацияланғанда ғана қауіпті індетті жеңуге болады, дейді ол. Коронавирустың емделудің бірақ қана жолы бар. Оның ішінде именно осы дельта штамын ол тек қана вакцинациялау. Басқа одан дәрі-дәрмек жоқ коронавирусты емдейтін. Сол үшін құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, қазіргі таңда сіздер үшін барлық жағдай жасалған. Кез келген емханаға, тек өзіңіздің емханаңыз емес, кез келген емханаға, жолдан түсіп қалып кез келген емхана, мемлекеттік емхана болсын, жекеменшік емхана болсын, барып вакцинаны тегін салдыруға біз шақыраймыз. Айта кетейік, соңғы тәулікте 127 шымкенттік коронавирус індетін жұқтырған. Бүгінде мамандандырылған инфекциялық стационарда барлығы 1416 төсек орын болса, оның 716-сы бос емес. Ал жыл басынан бері қауіпті індеттен ел бойынша 173 адам ажал құшқан.